Көршіміз Ресейдегі халық толқуы көктемге дейін тоқтай тұратын болды. Бұл туралы аты шулы саясаткер Алексей Навальныйдың аймақтық штабтар желісінің жетекшісі Леонид Волков мәлімдеді. Мұны алаңдарға шыққандарда полиция жаппай тұтқындап жатқанымен және көшедегі қарсылықтың бәсіңдеп қалуы мүмкін екенімен түсіндірді. Навальныйды қолдап көшеге шыққандар мен әлеуметтік желіде пікір жазғандардың арасында жұмыстарынан айырылғандар аз емес. Саясаткерлер мен сарапшылар не деп жатыр? Навальныйдың қамауға алынуы мен Ресейге қарсы санкциялардың Қазақстанға әсері қандай болуы мүмкін? Армысыз ағайын, бұл анығын айтсақ бағдарламасы. Навальныйдың серіктері қарсылық акцияларын көктем жаз айларында қайта қыздыратынын айтады. Ал оппозиционердің негізгі әрекеті қыркүйек айында өтетін Госдума сайлауына дайындық болмақ. Көктемге дейін Навальный мен оның серіктері Еуроодақпен бірге Ресей шенеуніктерінің шетелдердегі мүліктерін іздестіру және мүлікке құқықтарынан айыру ісімен айналыспақ. Алексей Навальный – ресейлік оппозиция көшбасшыларының бірі, заңгер. Ресейдегі жемқорлық пен парақорлықты әшкерлейтін тергеулер арқылы атағы шыққан саясат және қоғам қайраткері. Навальный өзін Владимир Путин басқарған Ресей билігінің басты қарсыласы санайды. Жемқорлық пен күрес қорының негізін қалаушы әрі осы ұйымның жетекшісі. Сот шешімімен қамалған Алексей Навальный Ресей халқына әлеуметтік желі арқылы шығып, түбінде жеңіске жететінін айтып жатыр. Ұшақтан түскелі бері, менің қудалануым, ашық түрдегі заңсыздық әрекеттердің жасалуы, Путиннің менен өш алуы, тірі қалғаным және кері қайтуға батылым жеткен үшін, әсіресе оның сарайлары жайлы айтқаным үшін өш алуы, өздеріңізді қорқытуға, алдап арбауға жол бермеңіздер, олар бізді қорқытып, өздері баю үшін билікті ұстап тұруы мүмкін, ал біз қорқынышымызды жеңіп, отанымызды ұры-қарыдан азат ете аламыз. Өзіміз үшін де, болашақ ұрпақ үшін де осыны істеуге міндеттіміз. Шындық біздің жағымызда. Еркін болып жүріңіздер. Алексей Навальныйды Кремль билікке жақындатпаудың барлық әрекетін істеп бағуда. Алдағы қыркүйекте Госдума депутаттығына сайланып, ал 2024 жылғы президент сайлауында басты үміткер болуына жол бергісі келмейді. Ал Навальныйдың командасы ештеңеден тайсалмайтынын, мақсатқа жетпей тынбайтынын байқатты. Навальныйдың Ресей шенеуніктерінің жемқорлығын Владимир Путинге тиесілі болуы мүмкін хан сарайындай үй жайларын әшке берілген фильмдері жер жүзін шарлап кетті. Оны санаулы күндерде 100 миллионнан астам адам көрді. Алайда артынша Путин ол сарайдың маған және менің отбасыма қатысы жоқ деп жауап берді. Бұл жағдай әлемдегі аузын айға білеген саясаткерлерді шулап жатыр. Ақш пен Еуропа елдері Навальныйды жақтап, Ресейден оны түрмеден босатуды талап етті. Бірақ Ресей билігі мұны ішкі заңымызға араласу деп қабылдап отыр. Енді батыс елдері Ресей шенеуніктері мен билеушілерінің шетелдердегі активтерін, жылжымайтын мүліктерін түгелдеуге кірісті. Қазірдің өзінде ақыш бас болып Ресейге экономикалық санкция дайындап жатыр. Мәскеу, Санкт-Петербург және басқа қалаларда көшеге шыққан адамдардың саны кейбір деректерде 500 мыңға барғанын ескерсек, Навальныйды қолдауға ниет еткен тұрғындар көп ақ. Полицияның трек бекеттері қамауға алынғандардан аузы мұрнынан аса лық толды. Ал көшелерде бейбіт тұрғындарды полицияның ұрып соғуы, көзден жас ағызатын газ, электрошок қолдануы жаппай орын алды. Ресейдің саясаттанушылары мен сарапшылардың ішіндегі билікке көңілі толмайтындары режимнің өзін қылмысқа белшесінен батқан деп көпке бармай құлайтынын айтып бағуда. Ресейдегі оқиғалар мен алдағы санкциялар Қазақстанға қалай әсер етуі мүмкін? Қазақстандық саясаттанушылардың бірқатары Ресей оппозициясының белді өкілі Алексей Навальныйдың қамауға алынуы Қазақстан экономикасы мен саясатына әсер етпей қоймайтынын айтады. Саясаттанушы Расул Жұмалы Ресейдің батыс елдерімен қатынасының саяси тоқырауы Қазақстанды шарпитынын болжап отыр. Оның пікірінше, Ресейдегі қарсылық тек Навальныйдың қамауға алынуына ғана байланысты емес, қарсылыққа елдегі әлеуметтік жағдайдың нашарлауы мен сырттан қолданылып жатқан санкциялардың да рөлі үлкен. Сондықтан қарсылық қозғалысы әлі жалғаса береді.
Кремль тап болған күрделі жағдай тікелей болмаса да, жанамалап Қазақстанға да тиеді. Соңғы жылдардағы санкция кезінде рубльдің бағамы екесе төмендеді. Кезінде бұл Қазақстанды инфляцияға ұрындырды. Ресейдің батыс пен арасы Қазақстанға әсер етеді. Ресейдің алдына Қазақстанның шығынын өтеу туралы мәселе қою керек. Қазақстанға мұндай жағдайдан миллиардтаған доллар нұқсан келеді. Бізге ондай әріптестік тек шығын әкеледі. Еуразиялық экономикалық одақтан шығу мәселесін қоюға дейін бару керек. Себебі Ресей өзінің жексұрындық шешімдерімен Қазақстанды да құрдымға сүйрейді. Ресейдегі оқиғаның Қазақстанға әсері болмайды деп жатқандар да аз емес. Мысалы, Қазақстан неміс университетінің профессоры Рустам Бурнашев Навальныйдың қамауға алынғанынан біздің елімізде ештеңе өзгере қоймайтынын айтады. Халықтың қарсылық акциясы жалғаса берер. Соңғы екі апта көрсеткендей, Ресей билігі қатаң шара қолданып басып отырады. Қарсылық акциясы ұзаққа созылып, осылай кете беруі мүмкін. Әрине, Ресейге жасалған санкциялардың біздің еліміздің экономикасына әсері тимей тұрмас. Демократия құнды болған күнде де біз үшін көршіміздің тыныштығы қажет. Сондықтан көршімізге тыныштық пен береке тілейік. Арнайы сіздер үшін анығын айтсақ бағдарламаса.